6-шы дәріс тақырыбы термодинамиканың бірінші бастамасы. Дәріс жоспары термодинамиканың бірінші бастамасы жылу сыйымдылық, энтропия өзгерісі мен жылудың арасындағы байланыс. Термодинамиканың бірінші бастамасы заттың энергиясы мен массасының сақталу және түрлену заңы болып табылады. Тұйық жүйелерге қолданылатын термодинамиканың бірінші заңы энергияның сақталу заңы болып табылады. Энергияның сақталу заңы бойынша тұйық жүйенің энергиясы жоғалып кетпейді немесе жоқтан пайда болмайды. Ол тек бір күйден екінші күйге түрленеді. Бұл жағдайда тұйықталған жүйенің бөліктерінде энергиялар қайта үлестірілуі мүмкін, бірақ олардың қосындысы тұрақты болып қалады. Ломоносов анықтаған материя мен энергияның сақталу заңын басқа ғалымдар дамыту арқылы айқындап берді. 1840 жылы академик Гесс химиялық реакциялар үшін энергияның сақталу заңына формулировка жасады. 1842 жылы Майер бірінші болып жылу мен жұмыс арасында мөлшерлік қатынасты және олардың бір-біріне түрлену принципіне жалпылама түсініктеме берді. Ленц 1844 жылы электр тоғының жылулық әсерінің сақталу және түрлену заңын тұжырымдады. Термодинамика тепе-теңдіктегі үрдістерді зерттейді. Егер үрдіс кезінде жүйе әрбір уақыт мезетінде тепе-теңдік қалыпта болса, онда үрдіс тепе-теңдік қалыпта деп аталады. Жалпы жағдайда үрдіс тепе-теңдікте болу үшін кез келген параметрдің өзгеру жылдамдығы, мысалы D-D-D, осы параметрдің релаксациядағы өзгеруінің орташа жылдамдығынан көп кем болуы қажет. Мұнда T релаксация уақыты, және бірінші өрнектен кез келген жай жүретін үрдістің тепе-теңдікке жақын екендігін көреміз. Қалыпты жағдайда газдарда таудың шамасы шамамен 10-6 дәрежесі секунд. Демек, бірінші қатынасты қанағаттандырады. Тепе-теңдік үрдістерде ішкі энергия әрбір уақыт мезетінде күй функциясы, яғни сыртқы және ішкі параметрлердің функциясы болып табылады. Бұл энергияның өзгеруі осы параметрлердің өзгеруі арқылы анықталатындығын көрсетеді. Жүйенің сыртқы параметрлерінің өзгеруі нәтижесінде энергияның кез келген түрде берілуі жұмыс деп аталады. Мысалға, газдың ұлғаюы көлемнің өзгеруімен тығыз байланысты. Бұл жағдайда сыртқы денелердің кедергісін жеңуге жүйенің энергиясының белгілі бір бөлігі жұмсалады. Тепе-теңдік үрдістер үшін сыртқы параметрдің шексіз аз өзгеруінде істелетін жұмыс дельта А тең дельта лямбдаға жүйе, яғни лямбда күйден лямбда плюс лямбда күйге адиабаттық өткенде энергияның өзгерісі мына түрде беріледі екен. Энергияның азаю шамасы жұмысқа тең. Бұдан біз төмендегі өрнекті көруімізге болады. Газ ұлғайғандағы қарапайым жұмыс, мысал келтіретін болса, осы элементар жұмыстар үшін газдың ұлғайған кездегі жұмысы дельта А, өзімізге белгілі термодинамикадан да П, дв-ға. Беріктік керілу күштерінің жұмысы және диэлектриктердің полярлану жұмысы келтіруге болады. Тәжірибелер жүйенің энергиясының берілуі мен алынуын сыртқы параметрлер тұрақты болған жағдайда бақылауға болатындығын көрсетеді. Энергияның осындай түрде бір жүйеден екінші жүйеге берілуі жылу беру немесе жылу алмасу деп аталады. Осы үрдіс нәтижесінде берілетін энергияны жылу деп атайды. Жылу Ку арқылы белгілейміз. Үрдістің қарапайым жылу мөлшерін мына қатынас арқылы анықтаймыз. Дельта Ку тең С дт. Яғни С жүйенің жылу сыйымдылығын береді. Макроүрдістер мен құбылыстарда әртүрлі энергиялардың ішкі энергияға және керісінше ішкі энергияның басқа түрлі энергияларға ауысуын бақылауға болады. Мұндай түрленулерді термодинамиканың бірінші бастамасы сипаттайды. Жүйенің ішкі энергиясы
жүйе тек сыртқы денелермен әсерлескенде ғана өзгереді. Сондықтан тұйықталған жүйенің энергиясы тұрақты шама болу қажет. Ал жүйе бір күйден екінші күйге ауысқанда энергия өзгереді. Себебі әрбір күйге энергия нақты бір ғана мән сәйкес келеді. Математикалық түрде бірінші бастаманың теңдеуі төмендегідей жазуға болады. ДУ тең ДЛТА. ДУ тең ДЛТА Q минус ДЛТА А. Өрнекте, егер жүйеге жұмыс сыртқы денелер арқылы жүргізілсе, оң мәнді болады. Ал ДЛТА Q терс болу үшін жүйе жылуды басқа денелерден алуы қажет. Жұмыс және жылу алмасу бөлшектер саны тұрақты жүйелердің энергия беру мүмкіндігін толық анықтайды. Егер жүйе бір күйден соңғы күйге ауысса, онда удың ішкі энергияның айырымын интеграл түрінде беруге болады. Ішкі энергияның және жұмыстың жылу мөлшерінің мәндерін интеграл түрінде жаза аламыз. Яғни бұдан энергияның бірінші бастамасын мына түрде жазуға болады. Дельта У немесе У2 минус У1 тең Q 1 де 2 минус А 1 де 2. Жүйенің энергиясы оның күйімен бір мәнді байланыста болғандықтан дельта У оның өсімшесі үрдістің өту жолынан тәуелсіз бастапқы және соңғы күйлердің мәнімен ғана анықталады екен. Математикалық тұрғыда бұл жүйенің күйін сипаттайтын функцияның толық дифференциал екендігін көрсетеді. Яғни, у функция бізде жүйенің күйін сипаттайды және толық дифференциал арқылы беріледі. Ал керісінше, Q және A шамалары физикалық үрдістің қалай жүретіндігінен тәуелді шамалар. Оларды есептеу үшін соңғы және бастапқы күйлердің мәндерін білу жеткіліксіз. Яғни, бұл шамалар күйді сипаттайтын функцияның толық параметрі болып табылмайды. Сондықтан да біз оны вариация арқылы жазып отырмыз. Дельта деп вариация арқылы жұмыспен кудың өзгерісін вариациялық арқылы береміз де, ішкі энергияның өзгерісін толық дифференциал арқылы береміз. Дөңгелек үрдістерде, циклдерде жүйе өзінің бастапқы күйіне қайтып оралады. Сонда бұдан сонда ішкі энергияның өзгерісі 0-ге тең болады. Яғни бұдан жұмыстың да 0 болатынын көруге болады. Бұдан температураның термодинамиканың бірінші бастамасының басқа бір анықтамасын беруге болады. Сырттан энергия алмай жұмыс жасай алатын периодты машинаның болуы мүмкін емес. Яғни бірінші типті мәңгілік двигатель болмайды. Күй функциясының, яғни энтропияның өзгерісі мына қатынаспен өрнектеледі. ДС үлкен немесе тең дельта Q бөлінген Т-ға. Термодинамиканың бірінші заңын қолданып, энтропияны жалпылама түрде жазатын болсақ, ол бізде төменде өрнекпен анықталады. ДС үлкен немесе тең ДУ плюс А бөлінген Т-ға. Бұл өрнек жүйені құрайтын заттардың массасы тұрақты болғанда термодинамиканың негізгі теңдеуі болып табылады. Тепе-теңдіктегі қайтымды процестер үшін негізгі теңдеу төмендегідей жазылады. Яғни энтропия арқылы термодинамиканың бірінші бастамасын осы түрде жазуымызға болады. ТДС плюс ДУ плюс ДА. Барлық оқшауланған жүйенің энтропиясының толық өзгерісі 0-ге тең.